Канадалық қыз-келіншектер Ауғанстандағы құрбыларын қолдайды. Дәл осылай аталатын ұйым Канадада осыдан 20 жыл бұрын құрылған еді. Судан бері осы елде тұратын нәзік жандылар Ауған елінде тұратын әйелдерге арналған білім беру бағдарламасын енгізуге белсене араласып жүр. Онлайн дәрістер, сауат ашу курстары және кәсіби бағдарламалар арқылы қол ұшын созуда. Канада мен Ауғанстан бір-бірінен өте алыс орналасқан елдер. Алайда ары қашықтығына қарамастан, канадалықтар ауған әйелдерінің мүшкіл жағдайын жақсы біледі. Сондықтан қол ұшын созуға дайын. Қайырымдылық шарасының бастамашысы ауған елінен келген иммигрант әйел. Канадаға қоныс аударып, еркіндіктің тәтті дәмін татып көргеннен кейін, ол ауған әйелдерінің жағдайын жақсарту үшін қолдан келгеннің бәрін жасауға бел байлайды. Кейінірек ол құрған ұйымға канадалық әйелдер де белсенді қосыла бастады. Ауғанстанда қыз-келіншектердің 85%-ның білімі жоқ. Көбіне қыздардың мектепке баруына тыйым салады. Сондықтан біз алыстан онлайн оқыту арқылы олардың білім алуына мүмкіндік береміз. Кітапханалар ашамыз. Әйелдер үшін мамандық алу курстары жұмыс істейді. Бағдарлама мұғалімдерді оқытуға арналған. Мэри Омар Ауғанстаннан Канадаға 35 жыл бұрын қоныс аударды. Күйеуі соғыста қаза болған соң екі қызы мен жесір қалған келіншектің өмірі Ауғанстанда адам төзгісіз болды. Сауат ашуға тыйым салу, күйеуіне толық тәуелді болу сол елдің әйелдерінің толыққанды өмір сүруіне мүмкіндік бермеді. Мен осы елге көшу туралы шешім қабылдағаныма бақыттымын. Канадада кәсіби маман ретінде өзімді таптым. Өмір бойы провинция үкіметінде еңбек еттім. Менің қыздарым білімді, жауапты қызметтер атқарады. Үлкенім денсаулық сақтау департаментінде шенеунік, ал кенжем госпитальда істейді. Канадаға келіп өмірімізді жақсартуға мүмкіндік алдық. Енді біз Ауғанстан әйелдеріне де өмір сапасын өзгертуге болатынын туралы айтып, түсіндіргіміз келеді. Олар біздің көмегімізге, қаржылық қолдауымыз бен қорғауымызға зәру. Канадалық иммиграциялық бағдарлама арқасында мультикультурализм осы елдің басты брендіне айналды. Ғаламшардың әр түкпірінен келгендер бұл елден пана тапты. Әрі олар үшін өмір сапасын өзгертуге мұнда мүмкіндік мол. Айнұр Қуатқызы, Тая Жүттишева, Игорь Ильин, Канададан.